Мұсылман қыздары өздерін жаңа хиджаб тағып алып, фейсбукке суреттерін шығарып, неше-неше түрлі-түрлі суреттермен шығып жатыр. Бұл қыздарға мен айтарым, бұл зина. Бұл зина. Бұл зинақорлық бұл. Шынымен тақуалы адам фейсбукке түскен қыздарды алмайды. Жігіттер, мен сендерге айтайын, өзінің суретке әшкерелеген ол зинақор қыздарға жоламаңдар. Олар зинақор қыздар олар. Неше-неше, бір миллиардтаған еркектерменен көз зинасына қалған қыздан ертең таза перзент шықпайды. Ертең ондай қыздан қари шықпайды. Ертең ондай қыздан зәбәрдәс ұламалар шықпайды. Ертең олардан ар намысты батырлар шықпайды. Себебі ол өзінің ар намысын осы көз зинасымен құртып бітірген бұлар.